Қостанай облыстық Ақмешіт KZ сайты ұсынады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Құрметті жамағат, бүгін біздің талқылайтын тақырыбымыз жаттаған Құранын ұмыту күнәні. Жалпы көп кісілер бізге сұрақ қойып жатады. Адам баласы болғаннан кейін Құран жаттайды. Сол Құранның кейбір аяттарын, жаттаған сүрелерін кейде ұмытып жатады. Осы жалпы іс күнә болып есептеле ме деген секілді сұрақты жалпы жамағаттан, адамдардан көп қойылады. Енді осы сұрақтың жауабы ретінде бүгін осы мәселені талқылайтын боламыз. Жалпы жаратушы иеміз Аллах Тағала бізге Құранды мұра ретінде түсіріп, оны жаттау арқылы жүрегімізде сақтауды, сол секілді оны оқып жүгіртуді және соған ой салып, ой жүгірту, ойлану, сол аяттарға мән беру, жалпы сол аяттарда не айтылған, қандай бұйрықтар бар, қандай міндеттер бар адамдар атқаратын, соған біраз ой жүгіртуді Алла Тағала біздерге бұйырған. Осыған қатысты Алла Тағала Құранда айтады: Астағфируллах. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابقون بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير дейді. Жалпы бұл аятқа келетін болсақ, Аллах Тағала өзі де айтып отыр: біз осы Құранды құлдарымызға өзінен, былайша айтқан кезде, таңдалған құлдарымызға мұра ретінде қалдырдық дейді осы кітапты, Құранды. Жалпы сол таңдалған құлдардың ішінде сондай бір кісілер бар дейді, өз-өзіне зұлымдық қылатындар бар дейді. Яғни өз-өзіне зұлымдық қылатындар дегені сол міндетті, Құранға қатысты міндетті дұрыс атқармайтындар бар дейді. Жалпы жаттағанын ұмытып қалатындар болады. Сол секілді Құранда айтылған бұйрықтарды орындамайтындар болады. Сол сияқты тыйымдардан тыйылмайтын кісілер болады. Осы арқылы жалпы не істейді? Өз-өзіне сол адамдар зұлымдық қылады. Сол секілді сол таңдалған құлдардың ішінде тағы да өзге кісілер болады. Олар былайша айтқан кезде бірде жасап, бірде жасамайтын, яғни сол Құранның аяттарының міндеттерді бірде орындайды, бірде орындамайды, кейде тыйылады, кейде тыйылмайды. Былайша айтқан кезде орташа жолды ұстанатындар болады. Бірде істеп, бірде істемейтін, бірде құлақ асып, бірде құлақ аспайтын секілді. Үшінші сондай бір топ бар дейді. Олар сабиқун, былайша айтқан кезде сабиқун бил хайрат дейді. Яғни жақсылықта, хайырлы істерде алдарына жан салмайтын, сондай Алланың қалауыменен алдарына жан салмайтын, сондай хайырлы жақсылықтарда жарысатын, сондай ізгі істерді орындайтын, істейтін сондай да кісілер болатындығын айтып жатыр. Залика хуал фадлул кабир дейді. Осының барлығы не? Аллах Тағаланың тарапынан берілген ең үлкен шарапат осы дейді, яғни абзалдық осы дейді. Сол себепті қарап отырсақ, осы аятта Аллах Тағала біздерге түсіндіріп, баяндап өткендей, яғни Құран ол біздерге мұра етіп қалдырылған нәрсе. Сол себепті сол Құрандағы бүкіл міндеттерді, барлық айтылған нәрселердің барлығына біздер ойланып, толғанып, құлақ асып, жаңағындай қандай да бір әмірлер болса оны орындап, ал енді тыйымдар болса одан тыйылып, сол секілді жаңағындай сенімге қатысты аяттар бар, амалға қатысты аяттар бар, сол сияқты адамның мінез құлқына қатысты аяттар бар. Міне осының барлығын бірдей ұстанып жүруге біздер міндеттіміз. Яғни жаңағы таңдалған құлдардың ішінде өз-өзіне зұлымдық қылатындардан болмауымыз керек. Сол секілді орташа ұстанатындарда бірде істеп, бірде істемейтін, бірде жасап, бірде жасамайтындардан да болмауымыз керек. Керісінше осы ізгі істерде алдына жан салмайтын, сондай бір хайырлы істерді әрдайым жасайтын сондай құлдардың қатарынан болуға тырысуымыз керек екен. Яғни бұл аяттан түсінгеніміз, яғни біздің мәселемізге қатысты, ол сол жаттаған аяттарды барынша есімізден шығармауға тырысуымыз керек. Яғни жалқаулыққа, еріншектікке берілмей, әрдайым сол аяттарды оқып отыруға, қайталап отыруға тырысуымыз керектігін осы аяттан аңғаруға болады. Сол секілді адам жалпы жаттаған сүрелерді немесе аяттарды ұмытып қалмас үшін әрдайым Құранды қайталау арқылы онымен байланысты үзбеу қажет.
Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы жөнде бір ескертпе хадисін айтқан болатын. Бұны Абдулла ибн Мас'уд радиаллаху анху біздерге жеткізеді. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам былай деген: "Би'са ма ли ахадихим яқулу наситу аята кайта ва кайта бал хуа нуссия" дейді. Осы пайғамбарымыздың сөзіне қарайтын болсақ, олардың бірі, жалпы адамдардың ішінде сондай бір кісілер болады дейді. Олар бүйтіп айтады дейді: "Қалай да солай аятты ұмыттым" деп айтады дейді. Сөйтіп айтқан дейді, яғни аятты қалай да солай аятты ұмыттым деп айтқандар нендей өкініш дейді. Яғни сондай адамдар неткен жаман сөзді айтып отыр дейді. Себебі олар ұмытқан жоқ, олар бәлки ұмыттырылды дейді. Былай айтқан кезде олар өздерінше ойлауы мүмкін, мен ұмыттым деп. Бірақ бұл күнде адам сол аяттарды ұмытатын болса, ертең Аллах Тағала да оларды өзінің рахымменен, мейірімменен жаңағындай бермей қоюменен ұмытуы мүмкін. Былай айтқан кезде қалдырып қоюы мүмкін өзінің рахымынан, үмітінен. Сол себепті соны пайғамбарымыз түсіндіріп айтып отыр. Яғни бәлки олар ұмыттырылды деп. Сол себепті бұндай сөзді айтудан барынша сақтануға қажет екенін айтып отыр. Одан кейін истазкирул Құран дейді. Әрдайым Құранды естерінде сақтаңдар деп отыр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Фалаху ашадду тафассиян min судури риджали мин наами биуқулиха дейді. Яғни былай айтқан кезде Құран дейді. Құран, себебі Құран адамдардың көкірегінен сытылып кетуге тұсаулы тұрған малдан да жылдан ұмыттырылады дейді. Былай айтқан кезде тұсаудан мал тез босап кететін секілді, жаңағы қайталанбаса, Құран әрдайым оқылмаса, сол Құранмен байланысты жасап тұрмаса, адамның көкірегінен сол Құран тез не істеп кетеді, шығып кетеді екен. Яғни жаңағыдай ұмытылып қалады екен. Себебі адамда жалпы өзінің табиғатына сай ұмыту деген сипаты бар. Сол себепті осы табиғи сипатқа адам ешнәрсе жаңағыдай қарсы тұру үшін ол әрдайым сол ұмытқан нәрсесін қайталап тұруы қажет. Яғни бұл мәселеде жалқаулық танытуға болмайды екен. Сол себепті де осы аяттарға және осы пайғамбарымыздың осы сынды хадистеріне құлақ асатын болсақ, яғни пайғамбарымыз да және Аллах Тағала да айтып отыр, яғни түсірген Құранға, яғни бізге мұра етіп қалдырылған Құранға өте мұқиятты болуымыз керек. Яғни бұған немқұрайлы, бейжай қарауға болмайды. Яғни Құрандағы айтылған міндеттерді барынша орындауға, оны жаттауға, оны әрдайым еске алып тұруға қажет екендігін ескертіп отыр. Пайғамбарымыз айтып отыр, егер де біз Құранды көп оқымайтын болсақ, Құранды жаңағыдай қатысты жалқаулық танытатын болсақ, ол не істейді? Жаттаған аяттардың өзі есімізден шығып кететіндігін ескертіп отыр. Ал енді жаңағы оқырмандардың, сол секілді адамдардың, жамағаттың сұрағына келер болсақ, яғни сол жаттаған Құранды ұмыту, бірнеше сүре болсын, бірнеше аяттар болсын, сол жаттаған сүрені, Құранды жалпы ұмыту күнә ма деген мәселеге келетін болсақ, бұған қатысты біздің Ханафи мазхабының ғұламалары мынандай бір жауапты айтқан. Яғни біздің Ханафи мазхабының атақты Әл-Фатауа Әл-Хиндия деген бірнеше ғұламалардың жаңағыдай жұмылып фатуа беруі арқылы жинақталған еңбек бар. Яғни Әл-Фатауа Хиндия деген сол еңбекте осы мәселеге қатысты былай делінген: Құранды жатқа оқығаннан қарағанда, яғни мұсхафтан, яғни Құранның өзінің бетіне қарап оқыған абзал деп айтады. Егер бір кісі Құранды бірнеше сүре не аят жаттап кейін ұмытып қалса, онда ол күнәһар болады дейді. Осы жерде ұмытып қалса дегеннің мағынасы Құранды тіпті мұсхафтың жүзінен қарап оқи алмайтындай деңгейге жетсе дейді. Жалпы бұл жерде ғұламамыз айтып отқан нәрсесі, яғни адамның жаттаған сүрелерін немесе аяттарын ұмыту дегеннің мағынасы, яғни Құранның бетіне қара оқи алмайтындай деңгейге жетуі. Егер сондай деңгейде ұмытып кететін болса, онда әлбетте ол адам істейді, күнәһар болатындығын айтып отыр. Ал егер ондай деңгейге жетпесе, онда ол күнәһар болмайды. Яғни Құранның жүзінен қарап оқи алатындай болса, жүргізіп жаңағындай оқылатындай деңгейде болса, онда ол күнәһар болмайтындығын айтып жатыр. Ал енді жаңағы басқа бір аяттарда осы Құранды ұмыту, қалдырып қою деген секілді осындай бір ескертпе аяттар бар. Және пайғамбарымыздың хадисі де бар. Жаңағы лақияллах ва хуа аджзам деген. Яғни кімде-кім Құранды жаттаған сүрелерін немесе аяттарын ұмытып қалса,
ертең қиямет күні Алланың алдында болған кезде, яғни Алланы сондай бір кеміс күйде кездестіреді деген сондай бір хадистер бар. Бұл хадистердің біздің ғұламаларымыз жалпы әлсіз хадистер санатына жатқызып, сол себепті бұл хадистер жаңағындай дәлелге алынбайтындығын алға тартып, яғни осындай ескертпелерге осындай жауаптарды айтқан болатын. Сол себепті ал енді Құрандағы ескертпе келетін болсақ, ол жерде жалпы ұмытып қою деген мәселесі, ол амалға асырмаса, амал істемесе сол Құранда айтылған нәрселерге, онда әлбетте ондай істер үшін үлкен жаза, үлкен күнә болатындығын айтып отыр. Бірақ бұл хадистегі аяттағы аяттың жаттаған аяттарды ұмыту мәселесіне қатысты еместігін айтып отыр. Сол себепті де жаңағы осы мәселеде оқырмандарға, осы сұрақты қоятын кісілерге жалпы біле тұрған нәрсе, Құранды адам ұмытпағаны абзал, әлбетте әрдайым қайталап тұру керек. Сол сияқты жалқаулық танытуға да болмайды. Құранды жаңағыда қайталауға, Құранмен жаңағыда арадағы байланысты ұстап тұруға деген секілді нәрсеге бейжай немқұрайлықпен қарауға болмайды. Бірақ сонымен қоса енді адамның өзінің ұмыту сондай бір табиғи сипатына байланысты белгілі бір аяттарды, белгілі бір сүрелерді ұмытып қалатын болса, ол үшін адам күнәһар болмайтындығын білгені жөн. Яғни күнәһар болады қашан? Егер ол Құранды жүзіне қарап оқи алмайтындай сондай деңгейге жетсе, яғни солай ұмытып қалатын болса, тіпті оқи алмайтындай жүзіне қарап тұр. Сол кезде ол нәрседе күнәһар болатындығын Ханафи мазхабының ғұламалары ескертіп айтқан. Сол себепті Алла Тағала баршамызды Құранды әрдайым Құранмен амал ететін, Құранға деген міндетімізді бұлжытпай орындайтын, сондай Алланың алдында шынайы құл, пайғамбарымыздың алдында мақтан тұтатын үммет болуды Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Әрқашанда осындай ізгі салиқалы амалдарда алдымызға жан салмайтын, сондай ізгілікте, амандықта амал істеуімізді баршамызға Алла нәсіп етсін. Уахир дағуана анил хамдулиллахи раббил аламин.